Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы заттағы электромагниттік толқындар жарық дисперсиясы. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар: жарықтың затта таралуы, жарық қысымы, жарық дисперсиясы, дисперсияның электрондық теориясы, оптикадағы доплер эффектісі. Үшінші сұрақ: жарықтың жұтылуы. Оптика құбылысының көпшілігі тәжірибеге негізделген қағидаларға сүйеніп баяндалды. Дұрысында, оптикалық құбылыстарды тек жарық пен заттың бір-біріне әсер ететін әсерлерін есепке ала отырып қана толық ұғынуға болады. Онда жарықтың табиғаты мен оның затқа қалай әсер ететіндігі туралы белгілі физикалық ұғымға сүйенеді. Максвеллдің бастапқы теориясы бойынша электромагниттік толқындардың таралу жылдамдығы ортаның электр өтімділігі мен магниттік өтімділігіне байланысты. Атап айтқанда, V тең C бөлінген түбір астында эпсилон U. Бұл жердегі C деп отырғанымыз жарықтың вакуумдағы жылдамдығы. Ал түбір астындағы эпсилон U бұл N-ге тең болады және оны заттың сыну көрсеткіші деп атайды. Бір қатар газ және сұйық диэлектриктердің магниттік өтімділігі шамамен бірге тең. Сондықтан жуықтап алғанда N түбірасында эпсилонға тең болады. Бұл өрнек Максвелл заңы деп аталады. Максвелл заңы бір сыпыра газдар мен сұйықтар үшін дұрыс орындалады. Мысалы, азот, сутегі, гелий, бензол. Бірақ көптеген өзге заттар үшін бұл заң орындалмайды. Мысалы, судың диэлектрлік тұрақтысы 81, ал эпсилон 9-ға тең. Ал оның сыну көрсеткіші 1.33. Мұның себебі эпсилон мәні электр өрісі кернеулігі тербелісшілігіне тәуелді. Егер эпсилон шамасының жарық толқыны өрісінің тербелісшілігіне тәуелді есепке алынса, онда Максвелл заңы күшін жоймайды. Жарық қысымы жарықтың шағылдыратын және жұтатын денелерге, бөлшектерге, сондай-ақ жекелеген молекулалар мен атомдарға түсіретін қысымы. Күн маңынан ұшып өткен кезде құйрықты жұлдыздың, яғни кометаның құйрығының қисаюына жарық қысымының әсері болатындығын тұңғыш рет Кеплер болжаған. Ал 73-ші жылы 1800 ағылшын физигі Максвелл электромагниттік теорияға сүйене отырып жарық қысымының шамасын анықтады. Осыған сәйкес орыс физигі Лебедев ең алғаш жарықтың қатты денелерге, кейінірек газдарға түсіретін қысымын өлшеді. Бірақ жарық қысымы ол болымсыз ашшама. Оның үстіне өлшеу кезінде пайда болатын кейбір құбылыстарда, мысалы, конвекциялық ағын, радиометриялық күштер жарық қысымын өлшеуді қиындатады. Лебедев аспабының негізгі бөлігі әртүрлі металдар, яғни мысалы платина, алюминий, никель, сонымен қатар слюдадан жасалған диаметрі 5 мм жазық жеңіл қанатшалар. Қанатшалар жіңішке шыны ішке ілініп, ауасы сорылған шыны ыдыстың ішінде орналастырылады. Қанатшаларға арналы оптикалық жүйенің көмегімен күшті жарық сәулесі түсіріледі. Лебедев пайдаланған аспап қосымша құбылыстардың әсерін мейлінше кемітуге мүмкіндік береді. Жарықтың газдарға түсіретін қысымы қатты денелерге түсіретін қысымынан жүздеген есе аз болғандықтан бұл тәжірибе алғашқы тәжірибеден қиын болады. Жарық қысымын жарықтың электромагниттік теориясы бойынша да жарықтың кванттық теориясы негізінде де түсіндіруге болады. Жарықтың электромагниттік теориясы бойынша қарастырылатын бетке перпендикуляр бағытта түскен жарық қысымы бет маңындағы электромагниттік энергияның тығыздығына, яғни U-ға тең. Бұл энергия тығыздығы денеге түскен және денеден шағылған толқын энергияларының қосындысынан тұрады. Яғни U тең Q 1 плюс R бөлінген C. Мұндағы Q деп отырғанымыз
дененің 1 сантиметр квадрат бетіне түсетін электромагниттік толқынның қуаты. Ал R бұл электромагниттік толқынның дене бетінен шағылу коэффициенті. C білетінде жарық жылдамдығы. Лебедев тәжірибелері бұл формуланың дұрыстығын толық дәлелдеді. Яғни P тең Q1 плюс R бөлінген C. Өлшем бірлігі джоуль бөлінген метр куб. Мысалы, жерге кілетін күн сәулесінің қуаты 1.4/6 дәрежесі R бөлінген сантиметр квадрат секунд, немесе 1.4/3 дәрежесі ватт бөлінген метр квадрат болса, абсолют жылытқыш бетке, яғни R 0-ге тең болған кезде, түскен күн сәулесінің қысымы 4.3/-5 дәрежесі дейін бөлінген сантиметр, немесе айналдыратын болса, 4.3/-6 дәрежесі ньютон бөлінген метр квадрат. Күн сәулесінің жерге түсіретін жалпы қысымы 6.10/-13 дәрежесі динамометр, немесе 6.10/8 дәрежесі ньютон. Жарықтың бұл қысымы күннің жерді тарту күшінен 10.13 есе аз. Жарық дисперсиясы де N сынып көрсеткішінің ню жарық жиілігіне, немесе лямбда толқын ұзындығына тәуелділігін айтады. Немесе жарық толқынының фазалық жылдамдығының осы толқын жиілігіне тәуелділігін де айтуға болады. Ақ жарық шоғының призмадан өткен кездегі спектрге жіктелуі дисперсияның салдары болып табылады. Дисперсия тек монохромат емес толқын таралғанда пайда болады. Призмадағы жарық дисперсиясын қарастырайық. Айталық, монохромат сәуле альфа бір бұрышымен сыну көрсеткіші N және сыну бұрышы A призмаға түссін. Призманың сол және оң қабырғаларына екі рет сынғаннан кейін сәуле фи бұрышына ауытқиды. Фи альфа 1 минус гамма 1 плюс альфа 2 минус гамма 2 тең болады. Бұдан альфа 1 плюс альфа 2 минус А деген шама шығады. Егер А және альфа 1 бұрыштары аз болса, яғни альфа 2, гамма 1 және гамма 2 аз болса, онда альфа 1-дің гамма 1-ге қатынасы N бөлінген 1-ге тең, ал гамма 2-нің альфа 1-ге қатынасы 1 бөлінген N-ге тең болады. Гамма 1 мен гамма 2-нің қосындысы А-ға тең болғандықтан, альфа 2, N көбейтілген гамма 2, немесе N-нің орнына гамма 2-нің орнына А минус гамма 1-ді қоюға болады. Олай болса, альфа 2 тең N, А минус альфа 1 бөлінген N, ол NA минус альфа 1-ге тең болады. Бұдан альфа 1 мен альфа 2-нің қосындысы N көбейтілген А-ға теңгендік шығады. Сол себепте фи тең А N минус 1 сәулелердің призмадан ауытқу бұрышы неғұрлым үлкен болса, соғұрлым призманың сыну бұрышы үлкен болады. Осыдан D тең D N бөлінген D лямбда шамасы заттың дисперсиясы деп аталады. Яғни сыну көрсеткішінің толқын ұзындыққа байланысты дифференциалы. Барлық мөлдір заттар үшін сыну көрсеткіші толқын ұзындығы өскенде кемейді, яғни dN под лямбда 0-ден артық болады, яғни суретте көрсетілгендей. Мұндай дисперсия қалыпты дисперсия деп аталады. Ал қатты жұтылу сызықтар мен жолақтар маңындағы қисықтың жолы N лямбда. Дисперсия қисығы кері болады бұл жерде. Яғни dN-нің d лямбдаға қатынасы 0-ден үлкен болады. Мұндай дисперсия аномальды дисперсия деп аталады. Призмалық спектрографтардың жұмыс істеу принципі қалыпты дисперсия құбылысына негізделген. Сәулелердің призмадан ауытқу бұрышы сыну көрсеткішіне тәуелді, ал ол өз кезегінде толқын ұзындығына тәуелді. Сол себепті призма ақ жарықты спектрге жіктейді. Ол жағдайда қызыл сәулелер толқын ұзындығы ұзын болатын, азырақ болады, ал күлгін сәулелер көп бұрышқа ауытқиды.
Лоренцтің дисперсиясының электрондық теориясы жарық дисперсиясын толқынның айнымалы электромагниттік көрісінде мәжбүр тербеліс жасайтын және заттың құрамына кіретін зарядталған бөлшектердің электромагниттік толқынмен әсерлесуінің нәтижесі ретінде қарастырады. Ортаның абсолютті сыну көрсеткіші N түбірасында эпсилон неге тең екендігін айтып кеттік, ал мұндағы эпсилон ортаның диэлектрик өтімділігі, нью магнит өтімділігі. Спектрдің оптикалық аймағында барлық заттар үшін нью бірге тең сондықтан N эпсилонға тең болады түбірасында. Ал Лоренц теориясы бойынша жарық дисперсиясы эпсилонның жарық толқынының жиілігіне немесе толқын ұзындығына тәуелділігінің нәтижесі анықтама бойынша эпсилон тең бір плюс кап. Ал бұл жердегі капты деп отырғанымыз бұл оның эпсилон ноль неге қатынасы және оны ортаның диэлектрлік қабылдағыштығы деп атайды. Ал эпсилон ноль бұл электр тұрақтысы. Оның мәні 8.85, оның минус 12 дәрежесі парады бөлікке метрге тең. Ф және Е поляризациялағыштық пен сыртқы электр өрісі кернеулігінің бездік мәндері. Спектрдің оптикалық аймағында жарық толқынның электр өрісінің тербеліс жиілігі жоғарылайды, яғни ню оның 13 дәрежесі герцке тең болады. Сол себепті диэлектриктердің ориентациялық поляризациясы мардымсыз және электрондық поляризация негізгі рол атқарады. Жарық толқын өрісінің электрлік құраушысының әсерінен электронның жасайтын мәжбүр тербелістері. Айталық тек бір атом ядросымен әлсіз байланыс жасайтын сыртқы электрон ғана мәжбүр тербеліс жасайтын оптикалық электрон. Онда атомның дипольдік моменті Х-қа тең болады. Мұндағы Е электронның заряды Х жарық толқынының электр өрісінің әсерінен электроны оқысуы. Поляризациялағыштықтың бездік мәні F N0 көбейтілген F-ға тең. F-ның орнына диполь моментінің орнына EX-ті қоятын болсақ F N0 EX. Бұл жердегі N0 диэлектриктегі атомдардың концентрациясы. Бұдан N-ның квадраты 1 плюс N0 EX бөлінген эпсилонға тең екендігі шығады. Айталық сыртқы өрісге гармониялық заңдық бойынша өзгеретін болса, яғни Е теңге 0 косинус омега т, сонда электронның мәжбүр тербелісінің теңдеуі, яғни түскен толқын энергиясы жұтуының нәтижесінде пайда болған кедергі күші ескерілмеген кезде келесі теңдеуді жасауға болады, яғни х-тің екінші реттік туындысы плюс омега 0 квадрат х. Бұл жерде х-тің екінші реттік туындысы бұның шешімі ретінде бір бөлінген mf0 косинус омега т алуға болады. Ал f деп отырғанымыз зарядпен өріс кернеулігінің көбейтіндісіне тең, яғни е көбейтілген е0 бөлінген m косинус омега т. Яғни жаңа айтып кеткенімізде бұл жердегі f0 деп отырғанымыз е көбейтілген е0 жарық толқынының өрісі тарапынан электронға әсер ететін күштің амплитудалық мәні. Ал омега 0 электронның меншікті тербеліс жиілігі. М электронның массасы. Бұл теңдеудің шешімі х-тің а косинус омега т. Ал мұндағы а деп отырғанымыз ол амплитуда және ол е0 бөлінген м омега 0 квадрат минус омега квадратқа тең болады. Сондықтан орнына қоятын болсақ n квадрат келесі теңдеумен анықталады. Алынған тәуелділік дисперсия құбылысын сипаттайды, яғни n тең n омега. Бұл тәуелділіктің графигі суретте көрсетілген. Экранда қарасаңыз омеганың айналасындағы n-нің үзілісті болуы ортаның, яғни көріп отырғанымыздай ортаның кедергі күшін ескермегендіктің салдары. Ортаның электромагниттік толқындарды бұл жұтуы. Егер жұтуы ескерілсе, онда омега 0 аймақта n омега тәуелділігі а, б пункттер сызықтармен көрсетілген
жарнама экспертия аймағы, яғни омега өлсе N азаятыне суретте көрсетілмейді. Омега мәнісі N азаяты. Қалған бөлік қалыпты дисперсияны сипаттайды, яғни омега өлсе N да өлсе. Жалпы жағдайда егер затта фазалары N бір әртүрлі и зарядтар болса, және бұл зарядтар әртүрлі омега 0 и меншікті жиілікке мәжбүр тербеліс жасайтын болса, онда N квадрат тең 1 плюс N 0 бөлінген эпсилон, және и бөлінген N и 1 бөлінген омега 0 и-дің квадраты минус омега квадраттың қосындысына тең болады. N омега қисығының әрбір омега 0 и меншікті жиіліктің жанында ерекшеліктері болмайды. Жарық толқыны энергиясының сол толқынның затқа енуіне байланысты кенуін жарықтың жұтылуы дейміз. Сонда жарық бір ортадан өткенде оның интенсивтілігі кемейді. Өйткені жарық толқындары электроөрісі ықпалынан зат атомдарының құрамындағы электрондарды еріксіз тербетеді. Себебі ұдайы тербеліс болу үшін жарық энергиясы жұмсалады да, ол энергияның басқа түріне айналады. Зат атомдарының бір-бірімен соғылысуы нәтижесінде электрондардың тербеліс энергиясының біраз бөлігі молекуланың ретсіз қозғалыс энергиясына айналады. Соның нәтижесінде дене қызып, біраз жарық энергиясы жұтылады. Ал жарық интенсивтігінің кему дәрежесі жарық өтетін заттың табиғатына және оның қалыңдығына байланысты. Егер бір текті зат бетіне түскен монохромат жарық шоғының интенсивтілігі I болса, оның сол заттан өткеннен кейінгі интенсивтілігі келесі формула арқылы анықталады. I тең I0 N-ның минус альфа X дәрежесі. Мұндағы тұрақты шама альфа жұтылу коэффициенті, X заттың қалыңдығы. Ал минус таңбасы жарықтың интенсивтілігінің кемитіндігін көрсетеді. Жарықтың жұтылу заңын тәжірибе жүзінде ең алғаш 1729 жылы француз ғалымы Бургер ашты. Одан кейінірек тәжірибе жүзінде 1760 жылы Ламберт жетілдіріп, дәлелдеген. Сондықтан формула Бургер-Ламберт заңы деп аталады. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталуда. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ: жарық дисперсиясы деп қандай құбылыс айтылады? Екінші сұрақ: дисперсияның қандай түрлерін білесіз? Үшінші сұрақ: жарық поляризациясы деп қандай құбылыс айтылады? Брюстер заңын жазыңыз, Мальус заңын жазыңыз және түсіндіріңіз. Назарларыңызға рахмет. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды.